Армысыздар, құрметті көрермендер, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гауһар Маратқызы. Жемқорлық тәуекелдерін болдырмау күн тәртібіне қойылған негізгі мәселелердің бірі. Оны қалай ауыздықтауға болады? Жалпы әлеуметтік кеселмен күресті еліміз соңғы жылдары күшейтіп отыр. Мемлекеттік органдар бастамасымен көптеген шаралар қолға алынып, жүзеге асырылды. Құрметті көрермендер, бүгінгі хабарымыз осы тақырыпқа арналады. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің басқарма басшысы Рүстем Болат. Рүстем Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрағым менің Антикорлайф жобасына қатысты болмақ. Бұл жоба өткен жылы жүзеге асырылды. Нәтиже қандай? Жалпы Антикорлайф жобасы біріншіден елімізге ғана емес, жалпы бүкіл әлемге тараған жаңа пандемия салдарында туған жобалардың бірі деп айтуға болады. Өйткені қазіргі таңда қоғамның көптен көп бөлігі әлеуметтік желіде үнемі түрде отырады деп айтуға болады. Осылайша сыбайлас жемқорлық алдын алу жұмыстарын тоқтатпай, осы азаматтар арасында парасаттылық, әділдік, адалдық жаңағы осындай қағидаларын қалыптастыру сияқты, осындай құндылықтарды қалыптастыру сияқты осы бағытта жұмыс істеу деген не дейміз. Антикорлайф шеңберінде мемлекеттік органдардың негізгі жұмыс бағыттары бойынша, сонымен қатар қоғам белсенділері, түрлі жаңағы осы сала мамандары азаматтардың ақпараттандыру бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Оның үстіне қоғам белсенділері мен адалдық алған арнайы мониторинг топ мүшелері, сонымен қатар жалпы қоғам белсенділері жүргізіп жатқан мониторинг барысын тікелей эфирге түсіріп, солда Антикорлайф жобасы болып саналады деп айтуға болады. Бұл дегеніміз ең алдымен тек қана қоғамды осы жаңа ақпараттандырумен қатар осы жаңа үрдістерді ашықтығы мен айқындығын қамтамасыз ету болып табылады. Жалпы айтқанда 2020 жылда осы жоба шеңберінде 557 интервью орналастырылған. Бұл ең алдымен азаматтық құқықтық үйлесімділігін арттыру бойынша. Жалпы санайтын болсақ 2020 жылда осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытындағы шаралар мыңнан астам шаралар өткізіліп, 1,5 миллионға жуық біз адам қамтыдық деп айтуға болады. Сонымен қатар осыған ұқсас жоба ол адал көмек жобасы. Бұл жаңағы заңгер, нотариус, түрлі саладағы мамандар азаматтардың жаңағы осы жиі толғандыратын мәселелер бойынша ақпараттандыру мен осындай консультативтік кеңес беру болып табылады. Осылайша жоба шеңберінде 567 бейне өндеу таратылып, жаңа 300 мыңнан астам азамат қамтылған болады. Бұл жобалар күннен күнге жалғасуда. Департаменттің және адалдық жаңағы алаңы жобалық кеңсесінің әлеуметтік желілерінде бұл жобалардың видео бейне байланыстар арқылы жазылған жаңағы материалдар бар. Кез келген азамат келіп, қарап, ашып, қарай беруге болады деп айтуға. Яғни бір жағынан бұл көрермендермен, азаматтармен, тұрғындармен кері байланыс орнатуға да жақсы мүмкіндік берген болар. Бұл жобалар. Өйткені қазір таңда енді пандемияға байланысты, жаңа мен айтып өткендей, біздің қоғамның көптен көп бөлігі әлеуметтік желіні қазір белсенді қолданады. Сондықтан егер қояр сауалдары болса, мысалға үйде шығу мүмкіншілігі жоқ шығар деген сияқты. Содан кейін бұл бір жағынан мүгедектерге де ыңғайлы деп айтуға болады. Өйткені қазіргі таңда енді сол әлеуметтік желіні қолдана отыра осындай жаңа шаралар жүргізудеміз. Енді бұдан бөлек басқа қандай жобалар қолға алынған Антикорлайфтан? Бұдан бөлек енді төтенше жағдайға қарамастан жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағытында алдын алу шараларын жаңағы түсіндірме жұмыстарын күшейтілуде. Қостанай адалдық жобалық кеңсесінің жұмысы, сонымен қатар 2015-2025 жылдарға бағытталған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның жүзеге асырудың сыртқы талдау және бағалау бойынша арнайы мониторинг топ мүшелері, сонымен қатар біздің облысымызда осындай ақпараттық ағартушы штаб мүшелері жұмыс істеуде. Оның үстіне агенттік қолдауымен біздің айтып өткенде адал көмек, Антикорлайф сияқты жобалар, сапалы жол деген саналы ұрпақ, бұл жаңа білім саласында болсын, сапалы жол деген енді жол саласында болсын, ашық бюджеттің интерактивті картасы, бұл өзінше бір уникальдық жаңағы жоба деп айтуға болады. Сонымен қатар инвестициялық жобаларды сыбайлас жемқорлықтан қорғау жобаларының белсенділігі де осы қызметімізде оң нәтижелер берді. Аталған бағыттардың іске асырылуымен жалпы
жалпы департаменттің 2020 жылда жүргізген жұмыс нәтижелері өте күрделі, әрі жалпы түрлі шараларға толы деп айтуға болады. Мысал келтіретін болсақ, жаңағы біздің жобалардың бірі ол жол сапасы мәселесі. Бұл мәселе енді біздің азаматтардың арасында, жалпы қоғам арасында өте өзектілердің бірі болып табылады. Сондықтан біз бұл бағытқа аса назар аударамыз. Сапалы жол атты жоба шеңберінде жалпы 2020 жылда 44 мониторинг жүргізілді. Соның ішінде 130-ға жуық осындай жаңағы бұзушылықтар анықталып, солардың қазіргі таңда 113-і толық жойылды деп айтуға болады. Қалғандары енді бүгін қазіргі таңда жол құрылысы тоқталғанмен, өйткені қазір қысқы кезең болғасын. Сол жаңағы нелер, жұмыстар тоқтатылды, алайда жаңағы сезон басталғаннан кейін осы біздің жаңа маусымда енгізілген жаңа осы ұсыныстар толық орындалатын болады деп айтуға болады. Енді қоғамда жемқорлыққа төзбеу мәдениетін қалыптастыру мәселесі жиындарда жиі көтеріледі, иә? Бұл бастама қалай орындалып жатыр? Енді агенттік төрағасының тапсырмасына сәйкес, сонымен қатар 2020 жылда мемлекеттік органдарды жемқорлықтың алдын алу және оның көріністерімен жалпы тәуекелдерін жою деген сияқты. Осы бағытта жаппай жұмыс жүргізілуде. Осылайша біз сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтау бойынша 27-ге жуық талдау мен мониторинг жүргіздік. Осы жаңағы жүргізген мониторинг пен талдауларының нәтижесінде 250-ден астам осындай сыбайлас жемқорлық тәуекелдері анықталды. Осы тәуекелдер қазіргі таңда 85%-ға толық жойылды деп айтуға болады. Алайда осы қалған жаңағы енгізілген ұсыныстар, олар заң бойынша соларды өткеретін әлі мерзім уақыты өтпеген, сондықтан әлі заң жүзінде олар осы жаңағы енгізілген ұсыныстарды толық жоюға әлі уақыты бар деп айтуға болады. Енді президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыру мақсатында барлық қалалар мен аудандар деңгейінде облысымыздың көмек алаңы атты 20 фронт кеңсесі ашылды. Бұл енді фронт кеңсесін бұл өз кезегінде мемлекеттік органдардың айқындығы мен ашықтығын қамтамасыз етеді, және оның жаңағы ең сұранысқа ие мемлекеттік қызметтер бір терезе арқылы алуға, мысалға, қолайлы жағдай жасап мүмкіндік береді. Осыған ұқсас енді Open Space форматқа көшетін 64 мемлекеттік органдар бар. Оның ішінде мемлекеттік органдар мен оларға қарама қарасты ұйымдар бар. 600-ден астам өзіне қызмет көрсету бұрыштары ұйымдастырылған. Бұл облыстың барлық аудандарындағы, қалаларындағы ауылдық, селолық округтер мен ауылдарда. Өйткені қазіргі таңда енді цифровизация болғасын, әр азамат мысалға өзінің тұрғылықты жерінен, мысалға ауданға бармай, мысалға әлі селолық округқа бармай, өзінің ауылында келіп акиматтың ішінен кез келген жаңағы өзіне қажет мемлекеттік қызмет алатын мүмкіншілік туғызудамыз. Тағы да бір айтар жоғары маңызға ие жобалардың бірі ол ашық бюджеттің интерактивті картасы болып табылады. Бұл енді осылайша өткен жылда аталған порталда 985 мемлекеттік органдар тіркелген. Карта жұмысын бастаған күннен бастап 410 миллиард теңгені құрайтын 4085 мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік мекемелердің бюджеттік бағдарламалары жарияланған. Бұл жобаның ерекшелігі, қазіргі таңда әр азамат облысымыздағы түрлі бағыттарда жүргізіліп жатқан, мысалға, жол болсын, тұрғын үй құрылысы болсын, әлеуметтік бағдарламалар шеңберінде жасалып жатқан құрылыстар болсын, және тағы басқа мақсаттарға бөлінген бюджеттік қаржының тиімді әрі жаңа заңды игеруіне жалпы осы барлық үдерістерге көз жеткізе алады. Орын-орынмен жұмсалғанда көз жеткізе алады, азаматтар. Ол жаңа паблик бюджет деген сайтта бар, интерактивна карта открытых бюджетов дейді орысша. Сондықтан егер де қызығушылық тудырса, егер әр азамат осыған көремін, білемін деген жағдайда интернет желісіне кіріп, осындай жаңағы ат арқылы, жаңа осындай сайт арқылы қарай алады деген сияқты. Жалпы агенттік пен департамент тарапынан бастама алған енді жобалар тиімділігін көрсетуде, және осы бағыттардағы жұмыс 2021 жылды бұдан әрі жалғасуда. Дегенмен енді қылмыстық тәжірибеге
тоқталатын болсақ, онда ендеше 2020 жылда 62 тұлға қатысты 90 сыбайлас жемқорлық қылмыстары тіркелді. Оның ішінде 68 ауыр және бір аса ауыр жемқорлық қылмыстары тіркелді. Аяқталған қылмыстық істер бойынша енді белгіленген зала сомасы 716 миллион теңгені құрайды. Соның ішінде мемлекеттік табысына 664 миллион теңге қайтарылған болады. Ол енді 94%, алайда бұл жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар пара алу қылмыстары биыл өткен жылмен салыстырғанда екі есе қысқарған. Аз. Бұл енді жалпы біздің қоғамда сыбайлас жемқорлық көріністеріне мүлдем төзбеушілік деңгейі жақсарды деп айтуға болады. Бұдан енді Transparency International халықаралық осындай агенттіктің сауалнамасы бойынша, сол сауалнаманың нәтижесі бойынша анықталған болатын. Алайда жалпы департаменттің қызметі қалай болса да, ең алдымен сыбайлас жемқорлық қарсы мәдениеттің жоғарылы деңгейін, құқық бұзушылықтардың барлық көріністеріне мүлдем төзбеушілікті қалыптастыру, сондай ақ сыбайлас жемқорлықтың туындататын себептерімен жаңағы анықтауға және жоюға бағытталған шараларды қолдану негізгі болып табылатынына ескергім келеді. Сондықтан қазіргі таңда енді қылмыстық тәжірибе болғанмен, алайда ең басты мақсат бүгінгі бізде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Енді пара алғандардың жайы түсінікті. Осы тұста мені бір сұрақ қызықтырады. Пара бергендермен қалай жұмыс жасайсыздар? Ол тергеу шаралары жүргізіледі. Пара мен алған және пара берген екі тұлғада олар қылмыскер болып табылады. Бірақ ол енді азаматқа байланысты. Өйткені егер азамат хабарлайтын болса, мысалға менен қазір пара сұрап отыр деген сияқты, әлде қайда мен осындай жаңағы сыбайлас жемқорлық көрінісіне тап болдым деген жағдайда өзі келіп мысалға арыз жазатын болса, бұл азаматқа деген енді заң басқаша қолданылатын болады. Сондықтан әрине әр жаңағы келген азаматтың хабарлағы фактілері бойынша жеке бір осындай жаңа тергеу жұмыстары жүргізіледі. Сондықтан оны қазір нақты қандай жаңағы қайсы жаза қандай жаза алатынын мен толық қазір айта алмаймын. Өйткені бұл енді өзінің жаңағы характеристикасына байланысты болады, енді істің жүргізілуіне байланысты болады. Яғни бұл әр азаматтың жеке жауапкершілігіне байланысты дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Енді келесі сұрақ менде мынандай болады. Мынау жастармен жұмыс сіздерде қалай жүргізіліп жатыр? Енді кез келген нәрсенің болғаннан кейін неткенше оның алдын алған оңайырақ қой. Жалпы кез келген мемлекеттің қозғалтқыш күші жастар екені белгілі. Сондықтан қазіргі таңда біз осы жастарға деген көзқарасымыз, жастарға деген қолданылар шарамыз ерекше бір мәнге ие. Сондықтан да бұл енді біздің мектептерде құрылған Адал ұрпақ атты осындай патриоттық клубтар бар. Осы бірінші кластан 11-ші класқа дейін жаңағы біз осы жас өспірімдер арасында енді бірінші класта оқып жүргендер, бірінші кластан 5-ші класқа дейін оқып жүрген бір бағдарлама, содан кейін уже жоғарылаған сайын бағдарламалар өзгеріп тұрады. Әрине біз кез келген мысалға кішкентай бір оқып жүрген бүлдіршінге сыбайлас жемқорлықтың заңнамасын түсіндіре алмаймыз. Сондықтан ол тек қана осындай жаңа тәрбиелік жаңа осындай мәнге ие. Өйткені осы тұрғыда әділдік, адалдық, парасаттылық өзінің жаңағы еліне деген патриоттық сезімін ояту уақытында осындай жұмыс жүргізіледі. Жалпы егер мектеп қабырғаларын айтатын болсақ, сонымен қатар жаңа адалдық алаңы жобасы шеңберінде саналы ұрпақ атты осындай мемлекеттік осындай жобалық кеңсе бар. Бұл жобалық кеңселер колледждерде және жоғары оқу орындарында бекітілген, жұмыс істейді. Оның ішінде жаңағы осы біздің жастарымыздың белсенділері қатысады. Сонымен қатар жалпы жаппай тарту ғой студент. Сонымен қатар тек қана студенттермен, оқушылармен ғана емес, біз түрлі жаңағы дәрежедегі мамандармен жұмыс істейміз. Олар жастар, ол тек қана студенттер мен оқушылар ғана емес, ол жас мемлекеттік қызметшілер болсын, түрлі сала мамандары болсын, олар әлі жастар жаңағы осы деңгейіне санатына жатады. Сондықтан осы бағытта әрине ең алдымен енді
ең басты мақсат бізде ең жастарды тәрбиелеу, өйткені қазіргі таңда жүргізіліп жатқан сыбайлас жемқорлықтың жемісін біз осы жастардың ертең жастар істерінен көреміз деген сияқты. Сондықтан осы жастарға осындай үлкен-үлкен маңыз. Яғни бүгінгі атқарылып жатқан жұмыстар ертең 10 жылдығында немесе 20 жылдан кейін өзінің жемісін беру ықтимал дейсі ғой. Иә, иә, дұрыс. Енді бізде Қазақстанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң бар, иә? Оған қандай өзгерістер мен толықтырулар енгізілді? Әр мемлекеттің өзінің даму жолы бар. Сондықтан біз Қазақстан егемендік алғаннан күннен бастап осы қоғамдық қатер, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейттік деп айтуға болады. Осылайша 98-ші жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес атты заңын қабылдаған болатын. Ол бірінші заң және осы біздің жалпы постсоветтік кеңістікте жалпы аналогов дейді ғой. Иә, ешқандай баламасы жоқ. Баламасы жоқ заң болған болатын. Алайда бұл заңның негізгі талаптары мен негізгі тезистері тек қана мысалға адамдарды сыбайлас жемқорлықтың тек қана карательный мер дейді ғой. Тек қана осы бағытты ғана алса, енді 15-ші жылы қабылданған, 16-шы жылдың 1-ші қаңтарынан өз күшіне енген жаңа заңнамасы қабылданған болатын елбасының қолдауымен. Бұл заңнамада әрине біз 17-18 жыл өткен соң сыбайлас жемқорлықпен күрестің қандай тиімді жаңа жолдарын зерттеп, содан кейін осы заң қабылдағаннан кейін осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу механизмдерін тиімділігін түсінген болатынбыз. Сондықтан қазіргі таңда осы қабылданған заң, 16-шы жылы өз күшіне енген заң, ол негізгі тезистері болып, ол жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Алайда Қазақстанда жалпы сыбайлас жемқорлық қарсы пәрменді тетіктерді қалыптастыру бойынша жүйелі шаралар жүргізілуде. Елбасы мен мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру мақсатында жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейту жөнінде кезең-кезеңмен бірқатар маңызды заңнамалық шаралар қабылданған болатын. Соңғы өзгерістер туралы айтатын болсақ, бұл 2019 жылдың соңында енгізілген қарамағындағы қызметкерлердің сыбайлас жемқорлығы үшін басшылардың отставкасы және тәртіптік жауапкершілік институты, нормативтік құқық актілер жобалардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптамасын қалпына келтіру, сонымен қатар Қазақстанның ГРЕКОға қосылу процесін аяқтау. Өткен жылы сыбайлас жемқорлық туралы хабарлағандар үшін азаматтардың көтермелеудің жаңа жүйесі қабылданды. Мемлекеттік қызметшілердің жаңа жүйесі қабылдағанмен олардың отбасы мүшелерінің сыйлықтар алуына толық тыйым салынған. Сыбайлас жемқорлықтың субъектілерінің құрамы кеңейтілді және комплайнс қызметтер институты енгізілді деп айтуға болады. Бұдан басқа енді 2020 жылдың 90 айында президент сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың тиімділігі одан әрі арттыруға бағытталған бірқатар тұжырымдамалық шаралар көздейтін заңға қол қойған болатын. Агенттік пен оның аумақтық департамент өкілдері өткен жылдың соңында қабылданған қылмыстық процесте азаматтардың құқықтарын қорғауды және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл күшейту мәселелері туралы заңнамалық өзгерістерді жан-жақты түсіндірген болатынбыз. Осы сәтте пара беру мен парақорлыққа делдал болу, сондай-ақ кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу дерегі үшін жауапкершілікті күшейту, осы мақсатта қабылданған нормаларды тағы да бір назар аударғым келеді. Өткен жылдың 1-ші қыркүйегіндегі мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында пара берушілер мен делдалдардың жауапкершілігін күшейтуді тапсырды. Бұл тәсіл халықаралық озық тәжірибелердің толық сәйкес келетіне атап өткім келеді. Лауазымды адамдарды параға сатып алумен әдейі айналасатын не заңсыз сыйақы беру кезінде делдал болған адамдар елеулі қылмыстық жауаптыққа болу тиіс дейді. Бүгінгі таңда мемлекет басшысының тапсырысы орындалды деп айтуға болады. Қылмыстық кодексте түзетулер енгізілді. Мысалы, егер бұрын қылмыстық кодекстің 367-ші бабының 2-ші бөлігінде көзделген айтарлықтай мөлшерде пара беру қылмысы үшін ең жоғары санкция 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру құрса, тиісінше бұл ерекше орташа ауыр қылмыс деп танылады. Ал қазіргі таңда жаңа редакцияға сәйкес жазаның жоғары шегі 7 жылға
дейін ұлғайтылған. Бұл автоматты түрде ауыр құқықтық салдары бар санатқа, яғни шартты түрде мерзімнен бұрын босатуға, тыйым салуға және қауіпсіздігі төмен және қоныс колонияларды жазаны бірден өтеудің мүмкін еместігін көзделген. Азаматтар сыбайлас жемқорлықпен күресудің ауырлығын түсіну қажет. Күшейтілген санкциялар қосымша тежеуші фактор болып деп үміттенеміз. Енді пара берушілер де, пара алушылар да жаңағы біз өзіміз айтап өткендей қатаң жазаланатын болады. Пара қорлыққа делдалдық жасаған үшін бірнеше рет не қылмыстық топпен немесе өзінің қызмет бабын пайдалана отырып жасаған жаңа осы адамдарға да осындай қауіпсіздігі төмен қоныс колониясында жазаны бірден өтеудің мүмкін еместігі және сонымен қатар шартты түрде мерзімнен бұрын босатуға тыйым салынған. Осы бас бостандығынан айыру мерзімдерінің ұлғаюының басқа пара бергені және парақорлыққа делдал болғаны үшін айыппұл мөлшеріне бірнеше есеге өсті. Мысалы, енді қарапайым пара берушілер үшін ол 50 айлық есептік көрсеткішті алғанда дейін айыппұлдың ең төмен мөлшері 2 есеге параның жалпы 10 еселенген мөлшерінен 20 еселенген мөлшеріне дейін ұлғайтылды. Мысалы ретінде, егер адам 100 000 теңгені пара бергені үшін сотталған болса, онда оған ең төменгі айыппұл ретінде сотпен тағайындалған айыппұл мөлшері 2 миллион теңгені құрайды. Осыған дейін ең төменгі айыппұл мөлшерінде 1 миллион теңге болған. Сол сияқты енді делдалдар үшін де айыппұлдың мөлшері 2 есеге ұлғайтылды. Бүгінгі алаңды пайдалана отырып, тағы да бір осы азаматтарымыздың заңсыз сыйақы төлеу арқылы мәселелерді шешуден бас тартуға шақырамын мен. Бұл үшін енді қатаң қылмыстық санкциялар қарастырылған. Сонымен қатар президент өзінің 42-тегі жолдауында мемлекеттік құрылымдағы кәсіпкерлердің қызметке кез келген заңсыз араласуды кәсіпкерлердің жұмысына кедергі жасау мемлекеттік қарсы ауыр қылмыс ретінде қабылдау керек деп атап өтті. Бұл бағытта да қатаң жазалар және осы заңның бірқатар ерекшеліктері мен толықтырулар енгізілген болатын. Енді сыбайлас жемқорлық біз үшін емес, адалдық алаңы қолға алған жоба осылай аталады. Осы жалпы республикалық акция жайында айтып өтсеңіз. Сыбайлас жемқорлық біз үшін емес, 2019 жылда республикалық адалдық алаңы атты жобалық кеңсесінде бастама алды. Бұл жобаның негізгі мақсаты облыс, аудан және қала деңгейіндегі әкімдері, сонымен қатар селолық әкімдері, сонымен қатар мемлекеттік органдардың осы өзінің мемлекеттік органдарында немесе өз берілген өңірінде сыбайлас жемқорлықтың алдын алудағы жүргізіліп жатқан жұмысының тиімділігі бойынша, сонымен қатар өзінің жеке айлық жалақысын жария ету. Бұл енді жобаны біздің Қостанай облысымыздың әкімі Архимед Бегежанұлы Мұхамбетов қолдаған болатын. Сонымен қатар қала әкімдері, ол мысалы Қостанай қаласының әкімі, Тобыл қаласының әкімі, Жетіқара қаласының және бірқатар мемлекеттік органдарының басшылары мен қала мен аудандар деңгейіндегі әкімдер толық қатысты және белсенді қатысты деп айтуға болады. Сондықтан бұл енді жобаның жаңағы нәтижесі 2020 жылдың 9 желтоқсанында халықаралық сыбайлас жемқорлық күнінде жалпы жүргізіліп жатқан адалдық алаңының жобалық кеңсесімен жүргізіліп жатқан жұмыстың нәтижелері бойынша өткізген жаңағы осы алқа мәжілісі шеңберінде осындай жаңағы жарияланған болатын. Енді бүгінгі күні енді адалдық алаңы бойынша айтып өтетін болсақ, енді бүгінгі күні сыбайлас жемқорлық көріністеріне мүдделену төзбеушілікті қалыптастыру мемлекеттің сектордың ғана емес, сонымен қатар жалпы бүкіл халықтың да барлық қоғамның да міндеті болып табылатынына енді баршамыздың көзі жетті деп айтуға болады. Сондықтан іске асырылып жатқан осы сыбайлас жемқорлық қарсы саясат әрқайсымыз үшін енді басты қағидаға айналды. Енді белсенді түрде атқарылған жұмыстың нәтижесінде адалдық алаңы жобалық кеңсесі өз қоғамдағы өзекті мәселелер бойынша халықпен өзара іс-қимыл жасаудың, сонымен қатар жаңағы түрлі әлеуметтік топтармен өзара жаңағы іс-қимыл жасаудың тетіктері мен жаңағы осы салдарларын
ескере отырып, мысалы, осындай тығыз қатынаста жұмыс істейді. Жобалық кеңсенің жұмысына егер тоқталатын болсақ, кеңсе менеджерлері қазіргі таңда азаматтарға қолайлы жағдай жасау бойынша, сонымен қатар тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою деген сияқты осындай бағыттарда жұмыс істейді. Енді пандемия кезеңінде бұл бағыттағы өзектілік ерекше мәнге ие, өйткені мемлекет тарапынан жүргізіп жатқан, қолданып жатқан шаралардың ашықтығы мен айқындығын, сонымен қатар қолжетімділігін толық қамтамасыз етеді. Мысалы келтіретін болсақ, дараханалар мен сауда орталықтарында әлеуметтік көмек ретінде келіп түскен тауарлардың мысалы әділ әрі айқын қолданылуы және үлестіруі сонымен қатар жаңағы қамтамасыз етіледі. Шетелдерден келген гуманитарлық көмектің тиімді пайдалану мен адал үлестіруі мен сонымен қатар мүгедектер үшін жасалған қолайлы жағдайлардың енді бар жоғы, тауар айналымындағы баға саясатының ашықтығы деген сияқты және тағы да басқа осындай шаралар қолдануда. Осы жұмыстың барлығы әлеуметтік желі мен бұқаралық ақпарат құралдары жаппай таратылатын болады. Адал жол, сапалы жол жаңағы осы саналы ұрпақ жаңағы біз айтып өткендей осы жобаларды толығымен жүргізіп олардың тиімділігін де арттырып отыратын жоба деп айтуға болады. Енді азаматтар сыбайлас жемқорлық фактілеріне тап болған жағдайда хабарласатын сенім телефоны жұмыс істейді. Енді біздің көрермендерге сол телефондарды қайда хабарласуға болады, қандай кері байланыс орнатуға болады, соны айтып кетсеңіз. Қазір енді біздің агенттік, сонымен қатар агенттіктің жергілікті департаменттерінің жұмысы тек қана ашықтық пен айқындық пен айқындықтың принциптерін ұстанып, сондықтан қазір кез келген азамат өзінің толғандыратын мәселелері бойынша, егер мемлекеттік қызмет саласында болсын, мысалға кез келген бизнес саласында болсын, қандай да бір түсініспеушілік болсын, егер жаңағы немесе заңға қарамай қайшылық болатын болса, онда келіп бізге міндетті түрде кез келген мысалға сауал болсын, мәселе болсын, ол қазір таңда кез келген мәселемен келіп бізге хабарласуға болады. Бұл ең алдымен енді агенттіктің 1424 арты колл-центрі, содан кейін біздің департаменттің 914-222 жаңағы дежурный часть. Соған кезекші бөлімге хабарласуға болады. Жалпы айтқанда осы биыл колл-центрға келіп түскен 9 факті болған. Сол 9 факті бойынша жұмыс жүргізілді. Соның ішінде жаңағы азаматтардың хабарлағаны үшін қылмысты жаңа сыбайлас жемқорлық көріністеріне тап болған мысалы жағдайда хабарлағандары үшін 13 азамат 1 миллионнан астам осындай жаңағы сыйақы алды деп айтуға болады. Сондықтан да қазіргі таңда кез келген уақытта 24 тәулігіне 24 сағат әр азамат осы сыбайлас жемқорлыққа жемқорлық көріністеріне тап болатын болса осы телефондарға хабарласуға болады. Яғни олардың қауіпсіздігі де сіздердің назарларыңызда, иә, әрдайым. Енді биылғы алдағы уақытта қандай жоспарлар бар? Соған тоқталсаңыз. Биылғы жоспарлар болғанда енді жаңағы біз атап өткен жобалар бұдан әрі жалғастыратын болады. Сонымен қатар мен өте бір өзекті мәселелердің бірі жаңағы біз мен бағдарлама басында айтып өттім. Ол жаңа жалпы қоғамдағы, біздің қоғамдағы сыбайлас жемқорлықтың мүлдем төзбеушіліктің деңгейі. Осы тұрғыда енді бүгін бұл үшін көптеген құралдар бар. Ең бастысы осы әлеуметтік зұлымдықты жоюға деген әр азаматтың шынайы жаңағы қалауы болуында. Сыбайлас жемқорлық қарсы жаһандық қозғалыс саналатын Transparency International ұйымы 2020 жылғы сыбайлас жемқорлық қабылдау индексін жариялады. Енді дүниежүзілік осы рейтингте Қазақстан тұңғыш рет 38 балл алған болатын. Сонымен қатар бірден 19 жаңағы тұғырға жоғарылады деп айтуға болады. Бұл жолы жемқорлықтың денсаулық сақтау жүйесін күйрететін ықпал және COVID-19 пандемиясы аясында жаңағы елдерді демократиялық принциптерінің бұзылуы жаһандық зерттеудің негізгі тақырыбына айналды. 2020 жылдың қорытындылары бойынша Қазақстан 38 балл жинап 94-ші орынға шықты. Мемлекетіміз бұл орын Бразилиямен, Эфиопиямен, Перумен, Сербиямен, Шри-Ланкамен, жаңағы Суринамен және Танзаниямен бөлісіп отыр. Қазақстандағы жағдай 9 дерек көзден алынған мәліметтер негізінде болған. Нәтижесінде бірден 4 рейтинг агенттігінің сарапшылары республикада қабылданып жатқан антикоррупциялық шараларға деген жаңағы бағасын былтырға қарағанда жоғарылады. Transparency International ұйымы денсаулық сақтау саласындағы төтенше жағдайларға және әлемде демократиялық институттардың жаңағы ұстынан
шайқалтқан қауіп-қатерлерге қарамастан рейтингтегі Қазақстан бағасының өсуіні жақсы жағынан көрсетті. Дегенмен ұйым денсаулық сақтауға жұмсалған шығыстар туралы халыққа анағұрлым толымды, егжей-тегжейлі мәлімет беруді, қаржылық ақпаратты айқын, ашық әрі қолжетімді етуді, журналистер мен құқық қорғаушылар қызметін шектемеуді, сөйтіп демократиялық бостандықты нығайтуды ұсынды деп айтуға болады. Біздің облысымызға келетін болсақ, енді біздің облысымыздың жалпы республика деңгейінде енді ең үздік деген 5 ең үздік облыстарға кірді деп айтуға болады. Сондықтан жалпы осы мақсатта, осы жаңағы біздің халықаралық рейтинг болсын, республика бойынша рейтинг болсын, осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жұмыстарын күшейтіп, осы сыбайлас жемқорлық қоғамдағы сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету негізгі мақсат. Осыған байланысты біз осы қолданған шаралардың тиімді қолданған шаралардың барын қолданатын боламыз деп айтуға болады. Жалғастырамыз. Рүстем мырза, арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, бірінші студия бағдарламасы осымен тамам. Аман, сау болыңыздар.